сәлеметсіздер ме құрметті білім алушы бүгінгі сабағымыз жетінші бөлім адамзаттың ғаламдық проблемалары өмір сүру деңгейін жоғарылатудағы азаматтың орны сабақ тақырыбы жеке азаматтың өзінің өмір сүру деңгейін жоғарылатудағы рөлі сабаққа негізделген оқу мақсаты он бір екі бір бір жеке азаматтың өзінің өмір сүру деңгейін жоғарылатудағы рөлін бағалау құрметті білім алушы бүгінгі сабақта елдің индекстер мен рейтингтерде орнын анықтағанда есепке алынатын өмір сүру деңгейінің жеке көрсеткіштерін жоғарылату жөнінде жеке азаматтың рөлін түсінуге үйренесіңдер жеке азаматтың өзінің өмір сүру деңгейін жоғарылатудағы рөлі елдің индекстер мен рейтингтерде орнын анықтағанда есепке алынатын халықтың өмір сүру деңгейі экономикалық және әлеуметтік көрсеткіш болып табылады 10 сыныптағы география пәнінде бұл ұғыммен таныстыңдар жалпы алғанда өмір сүру деңгейі халықтың жайлы өмір сүруінің игіліктері мен қызметтерді тұтынуына деңгейі адамдардың өміріне керекті негізгі қажеттіліктер мен қамтамасыз етілуі көрсеткіші бұл көрсеткішті анықтауда адамның тек материалдық қана емес рухани қажеттіліктерінің қамтамасыз етілуі және өмірінің жайлы болуы талданады кез келген елдің индекстер мен рейтингтерде орнын анықтағанда есепке алынатын өмір сүру деңгейінің көрсеткіші қатарына мыналарды жатқызуға болады өмір сүру деңгейінің көрсеткіші жоғарылатуда жеке азаматтың рөлі қандай осы сұраққа жауап іздеп көрейік бұл мәселені нақты түсіну үшін жоғарыда аталған өмір сүру деңгейінің көрсеткіштерін екі топқа бөліп қарастырайық бірінші мемлекет қамтамасыз етуі тиіс көрсеткіштер ел халқын жұмыспен қамтамасыз етуге жағдай жасау тұрғын үй құрылысы денсаулық сақтау жүйесін дамыту білім берудің сапасы мен қолжетімділігі мәдениет пен туризмді дамытуға жағдай жасау азық түлік сапасына бақылау жасау елдегі қауіпсіздік екінші жеке азаматтың жауапкершілігіндегі көрсеткіштер жеке басының табыс мөлшері тұрғын үймен қамтамасыз етілуі ұмтылысы сапалы білім алуға талпынысы денсаулығын сақтау шаралары рухани қажеттіліктері яғни кітап оқу өнерге қызығушылық бос уақытында өзіне ұнайтын іспен айналысу дұрыс тамақтану мен салауатты өмір салтын ұстану арқылы өмір жасын ұзарту отбасына деген жауапкершілігі қауіпсіздік ережелерін сақтауы қоғамдық тәртіпке бағынуы жеке адам азамат өзінің табыс мөлшерін арттыруға сол арқылы материалдық қажеттіліктерін қамтамасыз етуге мүдделі болуы керек адамның табыс мөлшері көп жағдайда оның сапалы білім алып өзі таңдаған мамандығы бойынша кәсіби маман болуымен қосымша табыс табуға ұмтылысымен байланысты мысалы жеке азаматтың табыс көздеріне жұмыс орнынан алатын жалақысы әртүрлі әлеуметтік төлемдер яғни зейнетақы жәрдемақы тағы және тағы басқа кәсіпкерліктен түсетін табыс жеке кәсібін ашу мүлікті жалға беру және делдалдық қызмет сияқты қаржы нарығындағы табыстары депозит құнды қағаздар есімі және тағы басқалар мұраға алынған қаржысы мен мүлкі жатады осылайша дені сау кәсіби маманданған еңбекке қабілетті жастағы азаматтар табыс мөлшерін ұдайы арттыру арқылы өзінің өмір сүру деңгейін жоғарылата алады жеке азамат өзімен мен отбасын сапалы тұрғын үймен қамтамасыз етуге ұмтылуы қажет мемлекет өз тарапынан қол қолжетімді сапалы тұрғын үймен қамтамасыз ету мақсатында әр бағдарламалар әзірлейді мысалға алар болсақ қазақстанда жастарға арналған 7-20-25, 5-10-20 бақытты отбасы баспана нұрлы жер алматы жастары және өз үйім және тағы басқа тұрғын үй бағдарламалары жасалған бұл бағдарламалар мен баспана алу үшін тұрақты табыс көзін растау қажет болады мұның өзі азаматтардың табыс көзін тұрақты етуге және табыс мөлшерін ұдайы арттырып отыруға итермелеуі тиіс жеке азаматтың сапалы білім алуға талпынысы оның өмір сүру деңгейіне ықпал ететін аса маңызды көрсеткіш өйткені сапалы білім алу адамның одан әрі дамуының іргетасы ретінде қарастырылады қазақстанда жалпы білім беретін мектепте сапалы білім алған түлектер мемлекет есебінен таңдаған жоғары және арнайы оқу орындарында тегін білім алуына жол ашылады жоғары немесе арнайы оқу орнында мамандыққа қатысты сапалы білім алуы мен өзін өзі дамытуының болашақта еңбекпен қамтылуда атқаратын рөлі зор мысалы жұмыс берушілер түлектердің білім деңгейіне біліктілігіне және жеке қасиеттеріне яғни жауапкершілігі күйзеліске төзімділігі өзін өзі дамытуға құлшынысы және тағы басқаларға қарап бағалайды жеке азаматтың денсаулығына жауапкершілікпен қарап оны сақтау шараларын жасауы дұрыс тамақтануы мен салауатты өмір салтын ұстану арқылы өмір жасын ұзартуы өмір сапасын жақсартады дені сау адамдарға табысы мол болуға мүмкіндігі мол қазақстанда қоғамда мүмкіндігі шектеулі азаматтарды да оңалту толыққанды еңбекпен қамтамасыз ету қоғамға бейімдеу жұмыстары жүргізіледі ел азаматтарының өмір жасын ұзартуға ықпал жасау кез келген мемлекеттің әлеуметтік саладағы басты мақсаттарының бірі бірақ жеке адамның өз денсаулығына жауапкершілікпен қарап зиянды әдеттерден аулақ болуы психологиялық саулығы аса маңызды сонымен жеке азамат ел, елдің индекстер мен рейтингтерде орнын анықтағанда есепке алынатын өмір сүру деңгейінің жеке көрсеткіштері жоғарылатуға тырысуы қажет жаңа тақырыпты түсінген болсаңыздар оқушылар мұна тапсырмаларды орындаңыздар бірінші тапсырма жеке азамат өзінің өмір сүру деңгейі үшін жауапкершілікті мемлекет ғана мемлекетке ғана қатысты деп ойлауы дұрыс па жауаптарыңды нақты мысалмен толықтырыңдар екінші тапсырма адамның рухани қателіктері оның өмір сүру деңгейіне қалай ықпал етеді мысалы жеке басты дамытуға қатысты кітаптар оқу адамға қандай мүмкіндіктер береді деп ойлайсыңдар үшінші тапсырма адамның өз табыстары мен мүмкіндіктерін жоспарлауы оның жайлы өмір сүруіне қалай әсер етуі мүмкін төртінші тапсырма ауыл және қала халқын тұрғын үймен қамтудың қандай маңызды айырмашылықтары болуы мүмкін осымен сабағымыз аяқталды сау сәлематта болыңыздар